Достар, қалдарыңыз қалай? Бүгін сіздерге балық пен осындай дәмді тағам пісіріп көрсетемін. Видеоның соңына дейін көріп, лайк басып, таныс достарыңызға барлығына жіберіп қойыңыздар видеоны. Ең алдымен біз балықты жақсылап отырып турап, жуып аламыз да, сосын барып майға қуыратын боламыз. Қызып тұрған майда екі жағын аунатып отырып, жақсылап қуырып алдым. Міне менің піспеген балығым осылайынан салып отырып, екі жағын қызартып пісіріп алдым. Сосын духовкамның ыдысына барлық осы туралған көкөністерді салып шықтым. Менде сәбіз болды, помидор болды, сосын кабачок және қызыл перец, жасыл перец барлығын салдым. Сосын чеснок салдым. Брокколи салып жібердім. Брокколи өте дәмді болады. Сондықтан қатырып қойған помидорымды, брокколимді барлығын осыған қосып істейтін боламын. Сіздерде өздеріңізде қандай көкөністер бар, кез келген салып істей берсеңіздер болады. Міне брокколиді салып жатырмын. Енді аздаған тұз, қаламшы бұрыш қосып жібересіз. Менде бұл жерде түсірілмей қалыпты. Не көріп тұрсыздар, өте дәмді болып шығады. Енді біз бұны духовкаға салып пісіріп алатын боламыз. Біразға қойып қоямыз осылайынан духовкаға. Ыңғай көкөністерді ғана алдымен 15-20 минуттан кейін міне алып шықтым. Буыршығы өте жақсы бір дәм келіп тұр. Енді үстіне жәнегі қуырылған балықтарымды салып шығамын. Енді осы балықпен бірге қайтадан духовкаға қойып пісіріп алатын боламын. Духовкаға тағы да салып пісіріп алдым. Міне көріп тұрсыздар, уже менің тамағым дайын. Дәл осындай әдемі, дәмді тамағымыз шықты. Сіздер де жасап көріңіздер.